Астана көшелерін жарықтандыруға жауап беретін кәсіпорын жұмысшылары екі айдан бері жалақыларын ала алмай жүр. Амал таусылған электромонтаждаушылар арнамызға хабарласып көмек сұрады. Жүздеген адам қазір напақасыз жұмыссыз отыр. Тілшіміз Альбина Ашым 50-ден астам жұмысшымен кездесті. Там-то не горит, здесь-то авария. Там. 5 дней уже мы не знаем, что происходит в городе. Астананың әр шамына жауап беріп, қаланың электр қуатымен кедергісіз қамтылуын қадағалайтын компания мамандары бірнеше күн бойы жұмыссыз отыр. Өйткені басшылық тапсырыс жоқ екенін алға тартады. Бұл аздай жұмысшылар жыл басынан бері жалақыларын ала алмай жүр. Халтымыз сот көрді, не бар? Соның бәрін сатып, сөйтіп күн көржіміз, ломбардқа беріп бәрін. Солай күн көржіміз, шот ареста дейді. Не алып келу қой бізге, сыпыр бақытқа. Осы шоттан арестон деп, ондай да жоқ бізде, ешқандай приказ да жоқ бізде ондай. Серіктестікте 215 адам еңбек етеді. Солардың 50-ден астамы өндірістік қорға жиналды. Жұмыс тоқтап тұр. Техника да қозғалыссыз. Ақшаларын ала алмай жүрген жұмысшылар кәсіпорынның келешегіне де күмәнмен қарайды. Өйткені басшылық жалақы қысқаратынын жеткізген. Олай болса, айлығымыз, шайлығымызға да жетпейді дейді олар. Оларға айтады, 4-ақ сағаттарыңызды төлейміз дейді. 4 сағат ол қалай ол? Сосын 50% ақшаларды кесеміз дейді. Ол болмайды, квартирамызға жетпейді. 45 мыңға кім өмір сүреді? Жүздеген жұмысшының шашпауын көтеріп серіктестік директорына жүгіндік. Қалымбек Төреханов бейнекамераға сұхбат беруден өзілді кесілді бас тартты. Жауабын диктофонға жазып алдық. Жылда біз февральдің аяғына таман қала әкімшілігі конкурс жариялайды. Сол конкурсқа біз қатысамыз. Сол конкурста біз жеңіп алсақ, бізбен шарт болады, біз бір жыл жұмыс істейміз. Конкурсқа жеңу үшін, конкурсқа қатысу үшін біздің мойнымызда ешқандай қарыз болмау керек. Қарызы бар не компаниялардың несіне реестріне кірмеуіміз керек. Өтелмеген қарыздарымыз бар. Сонымен январдың 3-нен бастап, бүгін міне марттың 2-сі, ровно 2 ай болды. Шот әлі ашылған жоқ. Қалымбек Тауманұлы бұл кәсіпорынды басқаруға келгеніне 8 ай ғана болғанын алға тартады. Ал серіктестік 2011 жылдан бері берешекке белшеден батып келеді екен. Қазірдің өзінде қарыз 1,5 миллиард теңгеден асып кеткен. Міне қалалық әділет департаментінің қаулысы бойынша компания қаржысы бұғатталған. Банктерінде қағаз жүзіндегі жауабы бар. Серіктестік директоры есепшот ашылысымен жұмысшылардың ақшасын қайтаруға уәде етті. Ал Астана жарықтың құрылтайшысы қалалық әкімдік не дейді екен? Өзі сынақтамайды, оған көп мәселелері бар. Жарықты біз түнде қосамыз ғой, қаланың жарығын. Сол себептен Астана энергосбеттің жаңағы тарифы, бағасы 4 теңге. А ТЭЦ-тан жаңағы Астана қалалық жарық 7.50-ден сатып алады. Сонда көрдіңіздер ме? 7.50-ден сатып алады тоқты, сосын 4 теңгеден сатады. Жергілікті билік серіктестікті жекешелендіру мәселесін қарастырып жатқанын жеткізді. Ол үшін кәсіпорынның қарызын жауап, оған қомақты қаржы құя алатын инвестор қажет. Ал мәселе оң шешімін таппаса да елорда жарықсыз қалмайды деп сендірді әкімдік. Өйткені бұл жұмысты тендер тұтып алған басқа компания атқарады. Ал дәл қазір Астананы жарқыратып, шамдарды жандырып жүрген жандардың жағдайы не болатыны әзірге белгісіз. Альбина Ашым, Айқын Дәлел, Бахтияр Омаров, Қазақстан ұлттық телеарнасы.